Қоғамға іріткі салып жүрген зікіршілік ағымды Қазақстан телеарнасының насихаттайтыны туралы мәселе 2005 жылдың 19 сәуірінде имамдардың президент Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесуінде айтылды. Президент арнаулы органдарға мәселенің ақ қарасын айыруға тапсырма берді. Қазақстан зікіршілерге уақыт бер ме? Зікіршілер деген не екенін тиісті органдарға тапсыра беріп зерттеу керек. Өтірігі айтып Абай Шәкәрім деп істейтін жұмыстардың барлығы бөтен. Кейбір біздің кісілер оны қолдайды дұрыс екен деп. Сондықтан түбегейлі ол мәселенің түбіне жетіп не екенін қайдан екенін барлығынан білейік алдынан бағдарламасының не етеді.